Сал бұрын мереке ғой саятшыға. Бүгін осындай атаумен Алатау тауының баурайында облыстық фестиваль өтті. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры атты мақалалар аясында ұлттық салт-дәстүріміз дәріптеліп, саятшылық өнердің құндылығы көрініс тапты. Бапкер құсбегілер мен білгір саңлақ саятшылардың фестивалі тілші бейне материалында. Салбурын дегеніміз ертеде бабаларымыз қыстың маусымында топталып, аңы мол жерлерге сапар шеккен. Жақсы ат, қыран, бүркіт, түзу мылтық. Бәрін бірдей сайлап, қос тігіп, айлап жатып аң аулаған. Осылайша салбурында олжа тең бөлініп, ән шырқалып, сейіл құрылады. Бұл дәстүр бүгінде жалғасын тауып, кеңінен насихатталды. Түркістан облысының шығыс қақпасы саналатын Түлкібас ауданындағы Алатау мен Қаратаудың түйіскен төрінде елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында облыс әкімімізі басшымыз Жансейіт Қансейітұлы Түймебаев мырзаның бекіткен жыл 12 айғы іс-шарасының бірінші іс-шарасы Салбурын мереке ғой саятшыға атты мерекелік іс-шараға жиналып отырмыз. Бүгінгі іс-шарада ата-бабамыздың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын ары қарайғы насихаттау мақсатында жастарымызды өнерге баулу мақсатында біршама оң нәтижелер беріледі деп күтілуде. Ұлттық өнерді қайта жаңғыртуды мақсат тұтқан сайыста ердің батылдығы мен ептілігі сынға түсті. Осылайша өңірге белгілі құсбегілер мен саятшылар өз кәсіптерінің қыр-сыры туралы құнды мағлұматтарымен бөлісті. Енді жалғыз мен емес, осы бүкіл қазақтың балдары осында құйма тазы асырап бағып, бабын келтіріп жарыстарға шығып қызық тамашалап жүрсе, оны не шоқ қой, оны біреу ит баққанды бізге жақсы, ол көп еткен. Қазақтың тұқымы, баяғыда ата-бабамыздан келеатқан тұқымды осыны жақсылап бақтап көтеріп не алсақ, осы кәсіпті енді бәріміз дамытсақ дейміз ғой. Халқымыздың қанында бар өнерді жұтатпай, қазіргі ұрпаққа жеткізу бүгінгі фестивальдің негізгі мақсаты. Ит жүгіртіп құс салуды, жалпы саятшылықтың қыр-сырын танытуды көздеген шарада белсене қатысқандар марапат биігінен көрінді. Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы, Руслан Тілеуберді, Бақыт Байларов, Тұран Ньюс.